оралда аса әрі мөлшерде есірткі сатқан екі баланың анасы Калбасина юлия 10 жылға сотталды үкім облыстық мамандандырылған ауданаралық қылмыстық істер жөніндегі сотта оқылды 45 жастағы әйел синтетикалық есірткі сақтап оны заңсыз таратқан үшін айыпқа тартылды ол өткен жылдың өзел 90 айының соңында қолға түссе де тергеу амалдары осы кезге дейін жүргізілді бұл видео күдіктінің қолға түскен сәтінде түсірілген ол телеграм канал арқылы тапсырыс қабылдап межелі жерге өз көлігімен жеткізіп отырған күдік тудырған көлікті тоқтатқан полицейлер оның жүксалғышынан 74 жетпіс төрт бір келеден аса синтетикалық затты анықтады сол сәттен бастап үй қамағында болған әйел бүгін сот залында түрмеге тоғытылды ол өз кінасын толықтай мойнына алды колбасина в целях күдікті колбасина жазасын қауіптілігі орташа мекемеде өтейтін болады ол қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 297 жүз бабы үшінші бөлімінің бірінші үшінші бесінші тармағы бойынша кінәлі деп танылды 10 жылға бас бостандығынан айырылды ал оның кәмелетке толмаған екі баласын асырап бағу бойынша тесті құзырлы мекемелер шешім шығаратын болады